Атаулы әлеуметтік көмек жан басына шаққандағы орташа айлық табысы мұқтаждық белгісіне төмен жеке адамдарға мемлекет ақшалай нысаны берілетін төлем. Отбасында немесе жеке адамның әлеуметтік жағдайы байланысты көмек екі түрге бөлінеді. Ол шартсыз және шартты. Шартсыз ай сайынғы ақшалай төлемдер түрінде көрсетілетін атаулы әлеуметтік көмектің түрі. Шарт ақшалай көмек, жұмыспен қамтуға жәрдемдесу шараларына және қажет болған жағдайларда әлеуметтік бейімдеу шараларына міндетті түрде қатысу шартымен ай сайынғы немесе бір жолға ақшалай төлем түріндегі көрсетілетін атаулы әлеуметтің көмектің түрі. Атаулы әлеуметтік көмек 2001 жылдың 17 шілдеден басталып төленеді. Жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек 2019 жылдың 1 сәуірден бастап төленіп жатыр. Жыл басынан бастап Петропавл қаласының бойынша атаулы әлеуметтік көмекті 1300 отбасы алып жатыр. Жан басына шаққандағы орташа табысы мұқтаждық белгісі аспайтын Қазақстан Республикасының азаматтары, оралмандар, босқындар, Қазақстан Республикасында тұратын шетелдіктер және азаматтығы жоқ адамдар, зейнеткерлер, бірінші екінші топтағы мүгедектер, бала күтімен отырған аналар алады. Атаулы әлеуметтік көмектің мөлшерін әр адамға арасындағы айырмашылықтың түрінде жан басына шаққандағы орташа табыс пен кедейлік шегі есебінен отбасының әрбір мүшесінің есептеледі. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау және көрсету тәртібіне өзгерістер енгізілгеннен кейін көмек мөлшері былайша есептеледі. Әр баланың оның ішіндегі білім алушының күндізгі оқу нысаны бойынша кәмелетке толған соң аяқтаған уақытқа дейін атаулы әлеуметтік көмектің ең төменгі күнкөріс деңгейін 70% төмен емес мөлшерін құрайтын болады. Ол 20789 теңге. Отбасының кәмелетке толған әрбір мүшесіне атаулы әлеуметтік көмек мөлшері жан басына шаққандағы орташа табыс пен кедейлік шегінің арасындағы айырма түрінде есептелетін болады. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындау үшін тұрғылықты мекенжай бойынша тұрақты немесе уақытша тіркеу болу қажет. Атаулы әлеуметтік көмек екі түрге бөлінеді. Ол шартсыз және шартты. Шартсыз көмек 6 айға тағайындалады. Шартты 1 жылға, яғни 12 айға тағайындалады. Жаңа тәртіпке сәйкес үміткерлердің атаулы әлеуметтік көмек алу үшін тұрғылықты жері бойынша халықты жұмыспен қамту орталығына белгіленген үлгідегі өтінішпен және сәйкес тұру үшін жеке басын куәландыратын құжатпен жүгінуге болады. Орталық өкілетті орган айқындайтын тізбеге сәйкес қажетті құжаттарды жинауды тұрғылықты жері бойынша халықты жұмыспен қамту орталығы, мемлекеттік органдар және ұйымдарын ақпараттық жүйелері арқылы жүзеге асыратын болады. Енді атаулы әлеуметтік көмек тағайындау үшін өтініш берушінің құжаттары ұсыну талап етілмейді. Ол үшін тұрғылықты жер бойынша жұмыспен қамту орталығына жүгінуге қажет.